Ассалаумалейкум, қадыр-бәлен, қадырдан тамаша көйлер. Тамашалап отырғаныңыз Жасыл Арты телеканалында дастырхан көрсетуінен орналған мүлі мирас рубрикасы. Бүгінгі санымызда біз ешқандай бұйым, яқы экспонат хаққында емес, мүлілікті өзінде сәулелендіруші әмді мирасымызды келешек әулетті сап қалында жеткеруге өз үлесін қосып отырған Әмет әмді Аймхан Жабыратова үй музейінде меймандамыз. Бүгін сол музей хаққында толық мағлұматларға ие боласыз. Бізді тамашалауды давам етіңіз. Қарақалпақ халқының бай тарихын, мәдениетін, өтмішін, әдебиетін, һәм көркем өнерін өзінде кең сәулелендірген Әмет Аймхан Шамратовлар үй-музейі міне 25 жылдан бері халқымызға аянбай қызмет көрсетіп келмекте. Бұл меншік үй-музей Өзбекстан һәм Қарақалпақстан көлемінде ең бірінші ашылған үй-музей болып есепланады. Яғни Әмет Шамратов һәм Аймхан Шамратовалардың перзентлері тарапынан шөлкелестірілген. Хамемске белгілі Әмет Шамратов қарақалпақ әдебиетінде жазушы, шайыр, драматург, мемлекеттік іскер, һәм ділмаш болған. Олар 20-ші әсірдің 30-шыларынан бастап қарақалпақ әдебиетіне, мәдениетіне, ауыл қожалығына, экономикасына өздерінің салмақлы үлесін қосқан. Себебі бұл тек дөрекілік жұмыстармен шұғылданып қалмастан, бұл мемлекеттік іскер нысанда болған. Һәм оның өмірлік жолдасы қарақалпақ сахнасына ең бірінші қадем басқан қарақалпақ хаял қосықшысы. Ол заманда хаял қосықшы, театр дегеннің елі ешқандай қалыптаспаған уақытында өзінің батырлығыменен, өзінің қошқауазыменен сахнаға бірінші қадем басқан қарақалпақ қосықшысы һәм драма актрисасы болған. Олардың өмірі һәм дөрекілігі осы үй-музейінде кеңінен сәулелендірілген. Сіздерге үй-музейімізге келгеніңізден қуанышлымыз, һәм хош келіпсіз деймін, һәм экспонатларменен жақыннан таныстырамын. Мына жерде міне қарақалпақ милли киімдері көріп тұрсыз. Қарақалпақ аял-қызларының, ер адамларының 18-19 әсірдегі киімдері көрсетілген. Яғни ер адамлардың бас киімі шөгірме, һәм үстінде шапаны. Мына жерде қызлардың ұзатылуда, тойларда, байрамларда киілетұғын сәукеле. Әзір және мүлейлігімізді және мына халқымыз және қайтарып көтермелеп, әзіргі уақытта және той мәресімлерінде мүлейлікті қайтадан қолға алып жатырмыз. Қайтадан мынандай қылып қызларды ұзатылуда сәукелелер, һәйкелелер, һәм мынандай көк көйлектер менен қарақалпақ милли нақышлары сәулелендірілген, һәм есімін алар қол мәнетімен істелінген көк көйлектер сол 18-19 әсірден бастап қарақалпақ хаял қызларының киімдері болып саналады. Мына жерде киім ешеклер бұлар ата бабаларымыздан бері солардың дәуіріне 18-19 әсірден бастап киілген киім ешеклер. Бұлар да той мәресімлерінде сондай ұзатылу кешелерінде қыздарды киілетін болған. Бұл жерде міне қарақалпақ хаял қызларының тақыншақлары, қарақалпақ, өзбек, қазақ, түркмен, әртүрлі міллет уәкілдерінің хаялларының тақыншақлары экспонат сипатында музейімізден орын алған. Бұл жерде міне көріп тұрғаныңыздай қос білезіктер бар. Қос білезіктер, тақ һәм жұп білезіктер. Мыналар мысалы тақ болып есепланса, мыналар жұп білезіктер, да екі қолға да тағылатын болған. Бұлардың барлығында міне қызыл қас пенен сәулеленген. Қызыл қас, бұл қызыл реңі көз тимеу мақсатында сол дәуірлерде бір қызыл реңді сәулелендірген. Металдан, күмістен, ақ металдан сәулелендірілген. Металлар, хайкершелер міне тағылған,
межерде де һәр түрле милләт вәкилләренең сыргалары, арабеклер, каралпак милли сыргалары, өзбек милли сыргалары һәм башка да экспонатлар кеңнән орын алган. Мне жерде мне Өзбекстан һәм Каралпакстан халык артисты Аймха Шамратованың өзінің сахнада киген киімлерін көріп тұрсыз. Ол Аймхан Шамратованың 2022 жылы республика көлемінде 105 жылығы кеңмен нышанланды. Республика көлемінде оның туылып өскен елі Қаныкөл районында да, Амет Шамратовтың туылып өскен жер Кегелі районында да олардың еслеу юбилей кешелері кең түрде белгіленді. Мамлекетіміз тарапынан сонда да міне олардың жасап өткеніне бір әсірден уақыт зият уақыт болуына қарамастан олардың киген киімлері сақналық киген киімлері елеге шеке музейде экспонат сипатында сақланып келмекте. Менде бір сұрау бар еді. Амет аға менен Аймхан апаның сондай бақытлы жасағаны туралы білеміз, естігенбіз. Олардың неше перзенті болды? Амет Шамратов, Аймхан Шамратованың 7 перзенті болған, 6 қыз 1 ұлы болған. Аймхан Шамратова ең ыдыралы перзенті Гүлстан Шамратова Хамемске белгілі әке жолын ізінен қуған жазушы, шайыр, Хажы апа, Қаралпақстан жазушылар ауқамы ағзасы болған. Солардың ең кенже перзенті Айымгүл Шамратова міне 25 жылдан бері үй музейін басқарып келмекте. Айымгүл Шамратова өзі ингіліс тілі мұғалімі болған. 24 жыл мектепте мұғалім болып, 99 жылдан бері музейде басшылық етіп келмекте. Жасларға тәлім тәрбие беріп, бүгінгі күнде елеге шекем үй музейінде сондай Қаралпақ әдебиетіне, мәдениетіне, милли мирасымызды сақлаған хақында экспонатларды елеге шекем байытып топлап келмекте. Бұл жерде Аймхан Шамратованың сахнада қосып айтып тұрған портретін көріп тұрмыз. Бұл портретті Қаралпақ художнигі Исламбек Жақсыбаев Аймхан Шамратова юбилейіне арнап салған. Бұл жерде мінекей Қаралпақ милли саз аспапларын көріп тұрсыз. Аймхан Шамратова өзі Қаралпақ халық қосқыларының ең бірінші атқарушысы болған ол. Яғни сол 20-шы әсір, 19-шы 20-шы әсірдегі Қаралпақ классик шайырлары Бердақ, Ажинияз және түркмен Мақтумқұлы шайырларының халық қосқыларын атқарып шыққан, һәм бұның атқарған қосқылары, репертуарындағы қосқылар елеге шекем бүкен бұның қосқыларын атқарып келмекте. Экскурсияға келген оқушылар, көркем өнерінен келген оқушылар қосқыларын атқарып, Аймхан апаның атқаруындағы қосқыларды атқарып, үй музейінде өздерінің талантларын еле де асырып, еле де бұның Қаралпақ халық қосқыларын сап халында сақлану мақсатында біздер сол жерде ансамбльде шөлкемдестіргенбіз. 2002 жылы Аймхан Лапызды фольклор этнографик ансамбль бар. Яғни бұл жерге келіп өзі қалеуші қалеген қыз жігітлер, бақсы қыз жігітлер болама, жырау, эстрада жөнелісі болама келіп қосқыларын атқарып, біздер оларды үлкен сахнаға алып шығуға жол ашып жәрдем береміз. Ал міне көріп тұрғаныңыздай бұл жерде Амет Шамратовтың өзінің пайдаланған машинкілері сақланған экспонат сипатында. Ол күндізі мемлекеттік істе Қаралпақ ауыл қожалығының, экономикасының раважлануында сондай мемлекеттік іскер болып істесе, ал кешқұрынлары дөретушілікпенен, жазушылық, шайырлықпенен көбірек шұғылынған. Өз Амет Шамратов азырақ өмір жасаған, 41 жылақ жасаған, бірақ со азырақ қысқа жасаған өзінің өмірінде көплеген өзінен бір үлкен бір өмір тұрмыс қалдырып кеткенде, ол өзінің кітапларыменен, менің жолбарыстармен жолығысуым кітабы, балалар әдебиетінің ең бірінші жазушысы сипатында болған ол, менің жолбарыстармен жолығысуым, ескі мектепте прозалары, әдебиет Қаралпақ әдебиетінде үлкен бір жаңалық болды. Һәм аударма жұмыстарымен де ол шұғылданған, дастанларды аударған, мысалы қырғыз дастанын рус тіліне аударған, рус әдебиетіндегі Пушкин, Лермонтовтың шығармаларын Қаралпақ тіліне аударған. Өзі Москвада оқығандықтан рус һәм Қаралпақ тілдерін жақсы білгендіктен аударма жұмыстарымен кеңінен шұғылданған. Һәм оның елеге шекем үй музейінде қолжазбалары, шығармалар еле жұмақланбаған, тамамланбаған шығармалары да еле үй музейінде экспонат сипатында, қолжазба сипатында сақланып келмекте. Бұл жерде мысалы ескі радиолар, бұлар да сол 20-шы әсірдің сол дәуірдің ең бір алды радиолары есапланған. Аймхан апаның қаруындағы Қаралпақ халық қосқылары, Бозаттау, Елерім барды, Балам һәм көплеген халық қосқылары бүткіл союзлық дәуірде
Қаралпак халық қосылары сол эсір дәуірінде, бұрынғы Алхам дәуірінде кеңінен жаңылған. 2022 жылы Өзбекстан Республикасы министрлер кеңесінің Қаралпақстан Республикасында көркем өнер тарауын еледе рауажландыру іс-ілажылар хаққындағы тиесілі қарарында көрсетілген, яғни Өзбекстан һәм Қаралпақстан халық артисті Аймхан Шамратованың толып өскен елі Қалынкөл районында 2024 жылдан басылап, һәр 2 жылдан бір оның атқаруындағы қосқылар Сахра бүлбілері атамасында көріктанлау өткерілуі режилестірілген. Ам шөлкемлестірілген. Осы көріп танылауға Хатнасаман деген барлық Қаралпақ халық қосқыларын атқарушы, сүйіп атқарушы қыз-жігітлерді осы көріп танылауға шақырып қаламыз. Бүгінгі санымызда Әмет әмді Аймхан Шамратовлар үй музейіндегі олар пайдаланған бұйымлар әмде олардың киген киімдері ақында толық мағлұмат алдыңыз. Бұл музейлер әлбетті келешек ұлтқа мүлелігімізді сапқалды жеткеруге қызмет етеді. Бізге жатылған уақытта өз жұмағына жетті кеңсаларымызда көрскенше, қош сау, саламат болың, мүлелігімізге әті барлы болың.